Қандай дейді? Аты Шайыр жігіт сияқты сені. Аты Шайыр? Ол не еді? Аха. Шайыр. Ол не деген сөз, братжан? Ау. Ол не деген сөз? Ашық Шайыр деген андай жігіт Жарқын деген ба? сияқты. Иә, жігіт деген сияқты ғой. Каканный қой, брат. Каканный қой, братжан. Болды ғой, ол красавчиксің ғой сен, бауырым. Бұйыртса, сен де бір басың екеу болып, Алла қалап. Алла қаласа, бір қырғыздан мен де бір қызбен жұп болып, екеуміз бір бажа болайық, құдай қаласа. Құдай қаласа, иә. Бұйырса. Шайыр деген позитивный дейді, иә. Мен сондай позитивный жігітпін. Да, он такой. Алматыда сағат 11 болды. Давай. Альхамдулилля, альхамдулилля. Екі ғашық қол ұстасып келе жатыр. Коля, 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 көріп отыр екенсің ғой Өте эфирді. Сондай болып қалды да. Аз барлығы жазды ғой, почему бізде олай болды деп сұрап жатады менің өзіме. Кеше сен ерін болды ма? Болды, онда хабарласамыз. Все, бауырым, да, жолдарың болсын. Пока. Аха, давайте. Давай. Не дейді? Гүлбайра бүгін майысып қалыпты, а то кеше өте агрессивный болды дейді. Көмек бауырым, ассалаумағалейкум, қалың қалай? Кальян жөнінде айтып кетсеңіз, кеше маған жазып жатыр, сен кальян шектің бе, кальян шекті Гүлбайра, кальян шегеді деген сияқты, Дихан жанында отырғанда дейді. Құрметті Пожалуйста. Құрметті қазақ елі, құрметті қырғыз елі, ассалаумағалейкум баршаңызға. Кеше сол үшін болды ма тема? Иә, шегеді екен А. деп, кеткен шегеді екен деген. Мен танитын Гүлбайра ондай жаман қылықтары жоқ, жаман әдеттері жоқ. Ол кальян туралы әңгіме болған, ол жай қалжыңда қалжың болған ол. Сіздер ондай көңілдеріңізге алмаңыздар. Ол өте жақсы, тәрбиелі қыз. Мен таңдаудан қателеспедім деп ойлаймын. Мұқабай, ассалаумағалейкум. Қалың қалай, бауырым? Диханның жасы 33-те. Тағы да осы секілді айтайын деп отырмын. В чем разница? Жоқ. Мынаны солай тұрды ма? Аха. Бермей қалды. Түсіндіріп сөйлесіңіз. Қалайсыздар, өздеріңізде бәрі жақсы ма? Бұйыртса, бұйыртса. Сәті келіп жатса, шығамыз ғой солай. Дага бауырым, ассалаумағалейкум, қал қалай? Иә, Гүлбайра өте иманды, үлкенді құрметтейтін, кісіге ізет көрсететін қыз. Рахмет, рахмет, қосылайық сіздер үшін беремін дейді. Рахмет, Алла разы болсын. Әмин, әмин. Ассалаумағалейкум, Санкт-Петербург. Уағалейкум ассалам. Рахмет, рахмет көп көп. Көп көп рахмет. Дихан бағанағы дейді. Көп, Мүкәбай бауырым, көпірді бастап қойғанбыз уже. Алла қаласа, салынып жатыр көпір. Гүлбайра, қыздарыңызды қолдаңыздар. Өте жақсы қыз. Кеше сондай эфир болғанда мен де жүрегім ауырып, білмей, әңгіменің байыбына жетпей, ондай жаман сөздер айтуға болмайды негізінде. Кез келген сөзді саралап Ол жерде қандай әңгіме болды, сол мән мағынасын біліп барып айтқандарыңыз жөн ау. Әмин, әмин. Кетпесін, кетпесін. Енді бұйыртса, одан келгенше. Мен, Алла қаласа, қазір жұмыс бабымен жүрмін. Алла қаласа, осы келесі аптада барып қалатын шығармыз Питерға. Дұрыс айтасыз, иә, өте әдемі, ақылды, мінезі ашық қыз. Рахмет, рахмет сіздерге. Әмин, әмин. Сіздерге де сол тілеген дұға тілектеріңіз екі есе қайтсын, қабыл болсын.